Түрәйімі Сәуле Халел қызына қонаққа барамыз. Кетіңіз. Мен сізге қонаққа келіп қалдым. Менің келгенім жай емес. Сіз Маңғыстау мен Қазақстанда емес, тмд елдерінде танымалсыз. Мен сізді жиі теледидар мен ғаламторларда көрем. Сіз қоғамға игі істеріңізбен танымалсыз. Енді достарыма, менің туыстарыма жақынырақ сіз туралы таныстырғым келеді. Енді сұрақтарға көшейін. Журналистермен сұхбаттастыңыз, бірақ мен ғаламторда сіз өзіңіздің жеке өміріңіз туралы ешқандай мағлұмат таба алмадым. Өзіңіз туралы айтып кетіңізші. Қай өңірденсіз, неше тумасыңыз бар, жанұяңыз туралы, және тағы да басқа. Мен өзім Атырау өңірінде туып өскен қызбын. Осы Маңғыстауға келгеніме 30 жылдан асты. Ал біз көпбалалы семьяда мен өстім. Ата-анамда 6 бала болды. Мен сол 6-ауының ең кенжесімін. Менің мамам дүниеге келгенде мамам 40 жасында болған. Мен кенже қыз болып өстім. Осы өзім бақытты жанұяда өстім деп айтқым келеді. Ал тағы не айтайын? Маңғыстауда оқуымды бітіргеннен кейін институтты Москвада оқыдым. Соны бітіргеннен кейін тұрмыс құрғаннан кейін Маңғыстауға көшіп келдім. Қазір өз жанұямызда 2 ұлымыз бар. Олар үлкен жігіт, бірақ әлі үйленген жоқ. Соны үйлену тойларын күтіп отырмын. Кейде кішілер үлкендерге ақыл ой айтып жатады. Сіздің балаларыңыздан қайсынан сіз ой түйіп алдыңыз? 2 баламда екеуі де ақыл айтады ғой. Енді қазіргі заманда балдар әке-шешесіне көп ақыл айтады. Соның ішінде міне кіші баламның ақылы, қалай деп айтайын, мен өзім кішкене консерватормын. Өзімнің бір ой пікірлерім болса, сол жолдан көбіне таймаймын. Міне кіші баламның айтқаны, мама дейді, әлем деген жылдам өзгеріп жатыр. Қазіргі адам да жылдам өзгереді, заман да жылдам өзгеріп жатыр. Технологиялар бәрі өзгеріп жатыр. Сіз мынаған мән беріңіз деп, маған бір затты түйіндеп соған айтқан. Мен оған қатты риза болдым. Өзім сосын ішімнен ойладым, балам да өсіп қалыпты, маған ақыл беретін дәрежеге жетіпті деп, баламды бетінен бір сүйіп, сөйтіп екеуміз жақсы сұхбаттасқанымыз бар. Сіз бала кезіңізде қандай арманыңыз болды, және сіз ол арманыңызды жүзеге асырдыңыз ба? Мен кішкентай кезімде, мен есімде қалғаным, соны менің анам да айтатын еді. Бізде телевизорлар онда кішкентай болды, қандай телевизор болды, сосын ол тек қара түспен көрсетеді. Қара түспен көрсетеді, черно-белый дейді. Сол телевизорды мен бірінші рет, енді 74-ші жылыма ата-анам телевизор алады үйге, соны біз қоямыз. Сол телевизорды көбіне совет кезінде балет көрсетеді. Балет көрсеткенде Большой театрдың ішіндегі Москвадағы балеттерін бәрі көрсетіп отырады. Ешкім қарамайды оны, менен басқа. Мен қараймын, отырып алып қараймын екен, сосын телевизор өшіргеннен кейін айтамын екен мамама. Мен өскесін соның ішінде жүремін деп. Телевизордың ішінде жүремін деп айтады екен. Сосын бір қызық жағдай, оны мен есімде жоқ, бірақ анам айтқан. Сен телевизордың артына бүйтіп, тумбочканы бүйтіп, қасынан өтіп, тығылып жағдың несі телевизордың артына кіріп қарайтын едім дейді. Қай жерден шығып жүр адамдар деп. Сол кезде мен 5-6-дамын. Сол кездерде. Сонда телевизордың артына қарап, қалай ішіне адамдар кіріп кетті деп өзім іздестіріп жүрмін. Енді сол арманым орындалды деп ойлаймын. Қазір интервьюді көп береміз, журналистермен кездесеміз дегендей. Сол телевизордың ішінде кей кезде мені көруге болады. Менің білуімше, сіз жақында іс
сапарға бардыңыз, не үшін, қайда бардыңыз, сол туралы толығырақ айтып бересіз бе? Мен біріншіден осы бір 4-5 күн болды. Мен айтатыным, бірінші ол бизнес сапар болды. Бизнес сапар үшін Москваға бардым. Бірақ соны мен өзім кішкене желтоқсан айында бір жарнама көріп билет алғым келді. Алла Пугачева деген концерт болды Москвада. Оның концерттің несі, қалай деп айтайын, темасы по скриптум деген сөзді білесің ғой? По скриптум деген напоследок деп переводится орысша. Напоследок деген қазақшасы мағынасын білмеймін. Сол по скриптум деген 70 жасар Алла Пугачева концерт берді. 8 мың адамдай жиналды. Мен соны іс-сапармен бірге екеуін қосып сол Москваға барып келдім. Өте үлкен әсер алдым деп айтуға болады. Апа, енді қызық сұрақтар қоямын, дайындалыңыз. Сіз мендей кезіңіз қыз болған кезде қандай болдыңыз? Момын, жуас, тентек, сотқар, мектепте жақсы оқыдыңыз ба? Мен кішкентай кезімде жуас болдым. Жуас болғанда мені соқып кетпейді ешкім, ондай жуас емес. Ал жуас болғанда мінезім сондай жуас болған, өйткені мен үйдің ішінде кенжемін. Кенже болғасын менің үлкен апаларым бар, ағаларым бар, үлкен ата әжелерім болды 80-90-дағы. Мен сол үлкен кісілердің қасында отырып, әдепті заттарға маған ата-анам сондай тәрбие берген ғой. Сен кішісің, көп тентек болма, секірме, жүгірме дегендей. Бірақ өзімнің мінезім, мен алғыр болдым. Қолыма түскен затты үйренуге тырмыстым. Соны үндемесем де, сабырлы болсам да, соны жылдам үйренуге тырмысып, мен көп өзіме қазіргі жасайтын заттарымды кішкентай уақытынан бері үйреніп келемін. Сіз өзіңіз үлгі тұтатын адам ретінде сезінесіз ба? Қай қасиетіңізбен? Қиын сұрақ. Өз-өзің мақтаған дұрыс емес болар деп ойлаймын, бірақ солай болар деп ойлаймын. Өйткені мен көп аудандарда, осы қалада да көп әйелдер кәсіпкерлермен кездесемін, сонда олардың тыңдаған, мұқият тыңдағандарын көріп көздерінен. Көп сұрақтарынан өзім соны сеземін. Менен бір ақыл сұрағандарын, менен бір кеңес алғандарын жақсы көретін көздерімен соны көрсетіп тұрады. Қалай деп айтайын, ол солай болар, енді жансұлу. Ал қандай қасиет? Адамгершілік болар. Бірінші өзім солай сезінемін. Екінші, енді шын жүрекпен жұмыс жасаймын. Мен жұмысты, қазір көп мен танымал дегенде, бұл қоғамдық жұмыстан. Қоғамдық жұмысты мен жүрекпен жасаймын. Соңғы рет сіз қашан қуаныштан және көзіңізден жас алып қуандыңыз? Соңғы рет бұл менің туған күнімде болған оқиға. Кіші балам, енді үлкен балам алыста қазір, ал кіші балам қасымызда. Сол кіші балам бір тілек айтқанда, әр ата-ана өзінің баласы өскенде сонда сезеді екен. Балаға қандай тәрбие берген, баланың жүрегіне, имандылығына қандай өзінің, орысша айтқанда вклад, сондай ата-анасы тек бала өскенде біледі екен. Соны кіші балам маған керемет сөздерді айтқанда, мен сіздің сөзіңіз арқылы, сіздің тәрбиеңіз арқылы осындай болдым дегенде көзіме жас алды. Мен сізді мықты, қуатты, білекті бизнес ару ретінде білемін. Дегенімен не нәрсені жасауға сіздің батылыңыз жетпейді. Мысалы, парашюттан секіру, жаңа кәсіпті бастау, әже болып, немере бағу. Мен осы үш нәрсені де мен өзіме жасай аламын деп айта аламын. Сен, Жансұлу, осы сұрақтарды қойғанда, қазір ойлаймын, менің басыма, миыма кіріп шыққандай болып отырсың. Өйткені парашюттан секіру деген менің уже 15 жылдан бері мақсатым.
Соны мен уже бірнеше рет жолдасым айтып, секіруге мен дайынмын, бірақ маған рұқсат бермейтін менің жолдасым. Әже болуға дайынмын, жаңа бизнес ашуға дайынмын деп айтуға Сіз болады. өзіңіз қандай сұрақтарға жауап бергіңіз келеді? Өкінішке орай ондай сұрақтарды сізге ешкім қойған емес. Осы Жансұлу, сенің сұрақтарың қызық екен. Ең қиын сұрақ деп айтуға болады осыны. Соны мен қазір ойласам, ойымда ештеңе жоқ. Мен өзімше ойлайтыным, осы журналистер бәрін сұрайды. Қазір тыйым салуға ешкімге не жоқ қой, жағдай жоқ қой. Олар бәрін сұрап жатыр. Ал қандай сұраққа мен жауап бергім келеді дегенге, мен саған даже соған ештеңе айта алмаймын да. Маған сұрақтың көбін қояды, бәрін қояды. Мен бәріне жауап беремін. Дизайнер болу үшін қандай тән қасиеттер болу керек? Ауыл мен қаладағы дизайнерлердің айырмашылығы бар ма? Жансұлу, дизайнер болу үшін менің ойымша бірінші техникалық білім болу керек, менің ойымша. Екінші, әр затты мұқиятты болу керек, әр затты жасағанда мұқиятпен жасау керек. Үшіншісі, ауқымды көзқарасы болу керек, жан жақты болу керек адам деген. Осы айтқанда вкусы болу керек. Сосын бұл адам енді сабырлы болу керек. Өзі ойы көп болу керек, ішінің ойларын шығарып, шешімді жылдам қабылдамау керек. Дұрыс оймен, асықпай, сабырлықпен әр идеяны өзінің ішінен шығарып, ауыл мен қаланың дизайнерлерімен айырмашылығы бар ма? Әрине бар, бірақ біздің қазір Маңғыстауда ауылда дизайнерлер жоқ деп айтуға болады. Көбіне дизайнерлердің бәрі осы қалада, орталықта жүр. Ауылдың енді біз тойларға, қонаққа барғанда енді ресторандардан көреміз ғой дизайн қалай жасалғанын да. Сол мейрамханалардың ішінде. Сонда енді айырмашылығы бар деп айтуға болады. Сол жерде жасаған кісілердің бәрі дизайнер емес болады, бірақ прораб сияқты, рабочий сияқты, строительдер, құрылысшылар жасайтын болады. Әлде де мына көзқарасы кішкене төмендеу ауыл жақтарда. Өсу керек, оқу керек, өну керек, көп жүру керек деп айтуға болады. Біздің Маңғыстауда болашағы зор, яғни жарқын болашағы бар. Қай жастар дизайнерлер атайлыңыз? Қазір дизайнерлер көбі Маңғыстауда өте жас дизайнерлер жоқ. Бәрі осы орта жастағы, 30-дан асқан, 35-тен асқан қыз жігіттер, келіншектер енді жастарға дейін деп жатыр. Жастар осы оқып, осы дизайндық маманды көбі осы менің білетінім қазір 4-5 курстарды оқып, шетелде болсын, Ресейде болсын, Қазақстанда болсын, енді жиналайын деп жатыр. Осы биыл көп мамандар келеді. Содан кейін айтармын. Сәуле апай, маған және менің құрдастарыма өмірлік және кәсіпкерлік бойынша қандай кеңестер бересіз? Біріншіден, қазір сендерге осындай заманда, керемет заманда тұрып алсыңдар сендер. Осы заманда сендерге жан-жақты болуыңдарға мен тілеймін. Әр затты білгенде, оқығанда, соны кішкене соның ішіне басымен кіргенде, терең оймен, терең оқумен, сондай информацияны сөйтіп қабылдау керек. Екіншіден, инноватты болу керек. Әсіресе қыз балаға. Қыз балалар қазір, қыз баланы мен ойлаймын, қазір аналарға тәрбие өте қиын. Соның ішінде мен қыз баланы сағандай инноватты, сабырлы, үлкен кісіні тыңдайтын, соған мән беретін, сөзіне құлағына қалатындай. Қызым саған айтам, кейін сен тыңда деп қазақтың мақалы бар. Сол қызыма да айту керек. Болашақта келіні о да білген қызы ғой, оған да мамасы құйып кету керек. Әр адамның ұйытқысы бұл әйел адам. Әр үйдің ұйытқысы ол әйел адам. Әйел адам ол қыздан басталады. Сол қыз тәрбиелеу деген өте маңызды зат. Мен ойлаймын, Жансұлу деген болашақта
әдепті, ақылды, пысық, бірақ соның ішінде ақылды пысық болса, мына қазақ айтады ғой, ақылды тентек деп. Ақылды, жансұлу, пысық қыз болса, біз өте қуанамыз. Соның ішінде бір үлкен жанұяны Жансұлу деген көгертеді, үлкен жанұяның болашақта анасы болады деп мен сенемін. Соған Алла тағала жеткізсін, соны көрейік, сенің тойыңды көрейік деп айтқым келеді. Жаным, болашақта мен қазір айтатын сөзім, ең маңызды сөздер, қай заман болмасын, адам болып қалу керек. Адамгершілігіміз мол болу керек. Осы заманда адамгершіліктен айырмау керек. Сосын имандылықты, жүректеріңізде иман болу. Апай, біздің елбасымыз айтып жүрген рухани жаңғыру бағдарламасы туралы өз пікіріңізді айтып кетіңіз. Рухани жаңғыруды мен осылай түсінемін. Біріншіден, бұл бұрынғы салт дәстүрімізді, соның ішінде тілімізді, дінімізді сақтасақ, соны мықты қылып жаңартып көрсетсек, соны қолға ұстап алсақ, сол рухани жаңғыру деп. Қазіргі заманда мен де орыс білім алғанмын, кезінде Москвада оқығанбыз. Әлі қазақ тілін шоқалақтап сөйлейміз көбіміз. Жанұялардың ішінде көбі ата-аналары балдарымен орысша сөйлейді. Салт дәстүрді әр адам өзгеше түсінеді. Соның бәрін біз дұрыстап шығарып, қолымызға сақтап, жастар соған шатаспай, дұрыс жолға шықса деп өзім сөйтіп ойлаймын. Екінші үлкен мәселе айтатын, бұл патриоттық сезім болу керек. Әр қазақта жүрегінде патриоттық сезім болса, соны дұрыс қабылдап, жүрегімен соны дұрыс қолданса, біздің кең байтақ Қазақстанның жеріміз 9-шы орында тұрмыз әлемде, жердің көлемінде. Сол қалай ата-бабаларымыз, қасымызда үлкен Ресей тұр, жанымызда көрші болып үлкен Қытай тұр. Соның арасында біздің ата-бабаларымыз қалай бұл жерді сақтап қалған? Сол рухтың байлығымен, патриоттық сезіммен, үлкен имандықпен, даналықпен сақтап қалған ата-бабаларымыздың жерін бізде болашақта жастарымыз соны патриоттық сезіммен, имандылықпен, рухани жүректермен, рухани істермен сақтап қалу керек деп ойлаймын. Сәуле апай, сізге рахмет. Сізге өнер жолын, сізге сәттілік тілеймін. Жаным, рахмет, Жансұлу. Мен сені бос жібермейін деп, бір-екі құрттай болса да саған мен бар, сыйлықтарым бар. Бірінші, мен Италиямен жұмыс жасаймын. Италияның осындай бір жақсы компанияның суреті бар. Сен өзіңнің бөлмеңе іліп қой. Мындай әдемі көк рамкасы бар, ағаштан жасалған. Италияның өзінің жалауы бар. Мынау көбелек болсын. Сен көбелек болма, бірақ әдемі бол, осындай. Көбелектей әдемі жарқырап жүрген керемет қызымыз бар деп біз мақтап тұтайық сені. Жақсы ма? Мақтаған сыйлық менен. Ол бір. Екіншіден, өзімнің маған бір сыйлаған кезінде қауым үшін жарқыра деген үлкен бір жақсы мағыналы сөздер екен. Қауым үшін, Маңғыстау үшін, Қазақстан үшін Жансұлу Бауыржан қызы жарқырап жүре берсін. Рахмет. Құрметті достар, бүгін бір керемет күн деп ойлаймын өзім. Мен бүгін қонаққа маған Жансұлу деген әпәдемі қыз келді, керемет сұхбат болды, жақсы сөйлестік, өте бір маңызды әңгімелерді айттық. Мен сізге енді бір айтатын затым, бір кеңес беремін. Жансұлудың YouTube, Facebook, Instagram каналдарына, парақшаларына жазылып, осы Жансұлуды қолдайық деп айтқым келеді.
ұшады Маңғыстаудан шағалалар, ғажайып сыр айтқандай, саған